Үкімет енді 4,5 мыңға жуық студенттің жатақана ақысын төлейді. Нақты айтсақ, әлеуметтік аз қамтылған топтарға жататын отбасылардан шыққан балалардың ай сайынғы төлемақысын мемлекет субсидиялайтын болады. Тиісті қаулыны ғылым және жоғары білім министрлігі жариялады. Қазір еліміздегі колледждер мен жоғарғы оқу орындарында халықтың әлеуметтік осал тобына жататын 170 мыңға жоқ студент оқиды. Олардың ішінде жетімдер мен атана қамқорлығынсыз қалғандар. Сондай-ақ кәмелеттік жасқа толғанға дейін атанасынан айырылған немесе атанасының қамқорлығынсыз қалған жастар мен мүгедектігі бар балалар мен мемлекеттен қолдау алатындардың қатарына кіреді. Ал бір студент үшін төленетін субсидия мөлшері бір жылда 29 айлық есептік көрсеткіштен аспауы тиіс. Ол биыл 100 мың 50 теңгені құрайды. Бірақ бұл төлем жүйесі кезең-кезеңмен жүзеге асырылады. Яғни бірінші кезеңде мемлекеттік әлеуметтік көмекке неғұрлым мұқтаж студенттер, яғни жетім және атана қамқорлығынсыз қалған студенттер мен мүгедектігі бар адамдардың жатақханада тұру шығындары субсидияланады. Осы бастама үшін 3 жылда бюджеттен қосымша 1,1 миллиард теңге бөлу қарастырылады. Яғни 2023 жылы қыркүйек айынан бастап 177,5 миллион теңге, 2024 жылы 463,7 миллион теңге, 2025 жылы 479,9 миллион теңге бөлінеді. Құжат жобасы қазір қоғам талқылауына ұсынылған.